Баршаңызға қайырлы күн. Бүгінгі күндеріңіз сәттілікке, жақсылыққа толы болсын. Қалдарыңыз қалай? Амансыздар ма? Бүгінгі видеоблогта мынау суретте көріп отқан, біреуіңіз білсеңіз, біреуіңіз білмейтін шығарсыздар. Сельдерей деген көкөністің біздің ағзамызға пайдасы мен зияны туралы айтатын боламын. Көп адам пайдасын білсе де, зиянын білмеуі мүмкін. Сол себепті бөлісейін деп шештім. Каналға тіркеліп, лайк басып, подписка жасауды ұмытпаңыз. Баршаңызға мың алғыс. Жалпы сельдерей алғаш пайда болу, бұл көне ғасырдан бастап пайда болып бастаған, және де ол уақыттарда ормандарда сельдерейдің жабайы түрі пайда болған екен. Алғаш рет бұл Италия, Грекия сияқты басқа өзге елдерде пайда болып бастаған. Ормандарда өскен, ал қазіргі уақытта түрлері өте көп, және де көптеген елдерде өсіріледі. Біздің Қазақстанда да өсіріліп жатыр. Негізі осы өзіміздің қазақстандық сельдерейді қолданған әлде қайда пайдалы. Бізде қазақстандық местный деп айтып жатамыз. Ол сельдерей бізде өте бұтақтары жіңішке болады, бойлары қысқа болады. Ал басқа елден бізге тасымалданып келетін сельдерейлер жапырақтары аз, және де бұтақтары үлкен сабағы ұзын болады. Содан ажыратсаңыздар болады. Және де ал енді бұл сельдерейдің пайдасына келетін болсақ, пайдасы туралы айтайын. Біріншісі, бұл сельдерей өте төмен калориялы. Қанша жесеңіз де салмақ қоспайсыз, яғни салмақ тастағысы келетін адамдарға күшті көмек береді. Екіншісі, ас қорытуды жақсартады. Құрамында бұл біздің асқазанды тазалайтын, ішекті жұмысын қалыпқа келтіріп реттейтін сондай құрамы керемет көкөністің бірі. Үшіншісі, қан қысымын төмендетеді. Калий мен фитохимиялық заттар бар құрамында. Бұл қан тамырларын кеңейтіп, гипертонияның алдын алады. Төртіншісі, иммунитетті күшейтеді. Яғни құрамында С витамині бар. Бұл біздегі жаңағы түрлі аурулардан сақтайды, қорғайды, біздің ағзамызға келетін. Бесіншісі, бүйрек жұмысын жақсартады, денедегі артық суды толығымен шығарып, ісінуден құтқарады, ісінудің алдын алады. Алтыншысы, бұл қанның құрамын жақсартады, тазартады. Сельдерей қанды керемет тазалайды, және де жүрекке де өте пайдалы, әсіресе жүрек қан тамырына пайдасы өте мол. Жетіншісі, стрессті азайтады. Бұл сельдерейдің құрамында осы стресске жауап беретін өзінің арнайы жаңағы витаминдер бар, біздің жүйке жүйемізді тынышталдырып отырады. Ал енді зиянын айтайын. Аллергиясы бар адамдар болатын болса, ол кісілерге жарамайды. Кейбір адамдарда көкөністердің кейбір түрлеріне аллергиялары болады. Екіншісі, жүкті әйелдерге болмайды, шамалы сақ болу керек. Себебі бұл сельдерей бізде жатыр бұлшық еттерін жиырылтады. Ал жүкті әйелдер қолданатын болса, бұл түсік тастауға әкелу қаупі бар. Үшіншісі, бүйрек мәселесі, бүйрек проблемасы бар адамдарға болмайды. Сельдерейдің құрамында бұл сондай өзі оксалаттар деген құрам бар. Бұл бүйрек тасын пайда болуына әкелуі мүмкін. Үшіншісі, қан қысымды түсіріп жібереді. Яғни қан қысымы табиғатынан төмен жүретін адамдарға мүлдем болмайды. Және де шектен тыс көп қолдансаңыз, ішіңіз өтіп диарея болуы мүмкін. Сельдерейді салаттарға, тамақтарға қосып жеуге кеңес берем. Және де ең бастысы, сіздің ағзаңызда бәрі дұрыс болатын болса, бұл сізге қарсы жаңағыдай сельдерейдің зияндылығы жоқ болатын болса, онда сізге аш қарынға күнделікті тұрақты түрде сельдерейді блендермен езіп, жаңағыдай смузи жасап ішсеңіз, асқазаныңызға өте пайдалы. Және де салмақ тастағысы келетін адамдарға бір сельдерейдің бұтағы жапырағын алып тастап, бір киви, бір көк алманы кішкене су құйып, блендермен жақсылап езіп смузи ішсеңіздер, салмақты керемет тастайсыздар. Бірақ тұрақты түрде жасау керек. Ең бастысы, мөлшерімен пайдалану керек. Және де азғысы келетін адамдарға тұрақты түрде пайдаланса, керемет нәтиже көресіздер. Жалпы сельдерей бұл жапырағы ащы болып келеді. Сельдерейдің мынау ұзын бұтағын пайдаланады көбіне. Жапырақты көбіне бұл жареный лағмандарда жапырағын қолданып жатады. Менің каналыма тіркеліп,
лайк басып подписка жасауды ұмытпаңыз. Және де сіздер осы сельдерейді қолданып көрдіңіздер ма, сол туралы комментарияға өз ойларыңызды қалдырып кетіңіздер. Лайк басып подписка жасауды да ұмытпаңыздар. Баршаңызға мың алғыс дегім келеді. Сельдерейді тұрақты түрде қолданыңыздар. Баршаңызға мың алғыс.